Сәлеметсіздер ме, құрметті мұғалімдер? Бүгін біз дене шынықтыру сабағына сіздерге сабақ көрсеткелі отырмын. Бұл дене шынықтыру сабағы ең алдымен оқушылармен біз жаттығу жұмыстарын жасап аламыз. Ол үшін алдымен сапқа тұрғызып, оқушылардың екі қолын көтеріп, аяқтың ұшымен жүреді. Одан кейін келесі қолды белге қойып, әр оқушы өкшемен жүруі қажет. Бұл жерде оқушыларды яғни аяқтарын, қолдарын разминка жасау мақсатында жасалады. Оқушылар бізде бірдей форма киеді, ақ футболка және де қара шорты немесе трико киюіне болады. Бұл жерде ең алдымен сапқа тұрғызғанда бірінші ұлдар, одан кейін қыздарды тұрғызамыз. Сіз яғни бойына байланысты тұрғызып алуыңызға болады. Бұл бізде спортзал, кіші спортзал деп аталады, яғни малый спортзалда жаттығу жасаймыз, заниматься етеміз. Және де оқушылар жасап болғаннан кейін сапқа қайтадан тұрады. Сапқа барлығы түзу тұрады. Кейін егер де оқушыларда кроссовка болмаған жағдайда чешкемен жасауға болады. Келесі біз тышқан мен мысық ойынын ойнадық. Бірінші сыныпқа өте жақсы ойын. Бір оқушы топтан тышқан болады, бір оқушы мысық болады. Мен екі топқа бөліп оқушыларды тышқан мен мысықты сайлап алдық. Және де мысық тышқанды қуып жетуі тиіс, ұстап алуы керек. Ал тышқан қашып жүріп топтағы оқушылардың ортасына кіріп кетуі тиіс.